Шымкенттегі 65-06 әскери бөлімнің жас сарбаздары салтанатты түрде ант берді. Еліміздің әр түкпірінен келген 400-ге жуық жас отан алдындағы борыштарын адал атқарып, ел тыныштығын қалтқысыз күзетуге әскери жарлығындағы ережелерге бағынып, сардарлардың бұйрығын екетпей орындауға ант берді. Жиынға әскери бөлім басшылығы жауынгерлердің ата-аналары, ардагерлер мен қоғамдық ұйымдардың мүшелері қатысты. Құрылғанына биыл 22 жыл толған Қазақстанның ішкі істер министрлігінің ішкі әскерлері халықтың тыныштығы мен қоғамның тәртіпті күзетуде маңызды рөл атқарады. Мұнда қызмет ету абырой әрі зор жауапкершілік деді сөз алған ардагерлер. Өткен жылы осы әскери бөлімнің сарбаздары Шымкент қаласындағы 4,500-нан астам әкімшілік құқық бұзушылықты ауыздықтауға атсалысқан. Жиында елбасының биылғы халыққа жолдауында айтылған міндеттер сөз болды. Президент заң алдындағы жауапкершілік барлығы үшін бірдей болуы тиіс екенін, құқық қорғау жүйесінің жұмыс сапасын тұтастай жақсарту керектігін ерекше атады. Әскерилер елімізді әлемдегі озық мемлекеттердің қатарына қосуға бағытталған бұл жолдаудың мәні ерекше. Бізге жүктелген тапсырмаларды орындау үшін барлық күш-жігерімізді жұмсаймыз деп отыр. Мәңгілік ел жасау дегеніміз ол ұлттық қауіпсіздігі мықты, қарулы күштері мықты, тату берекелі ел. Ал берекелі елдің келешегі осы жастар. Менің 18 жасар тұла бойым тұңғышым Данияр бүгін азаматтық борышын өтеймін деп, сонау шығыстан осы оңтүстікте келіп, отан алдындағы борышын адал өтеймін деп ант қабылдауы мен үшін, ата-ана үшін үлкен абырой. Президентіміз өз жолдауында әскери қызметшілер өзінің патриоттық тәрбиесімен, отан сүйгіштігімен, сондай-ақ кәсіптік біліктілігімен ерекшеленеді деп атап көрсетті. Біз осы бағытта жас сарбаздарға тәрбиелік бағытта, сондай-ақ отан сүйгіштікке баулуға өзіміздің күш-жігерімізді саламыз.